Келесі жылдың жазында брендтің баррелі 60 доллар болуы мүмкін. Bank of America сарапшылары осындай болжам жариялады. Олар індеттің беті қайтып, халықаралық рейстер ашылса және туризм жанданып, әлем халқы барыс келісті күшейтсе, осындай жағымды өзгерістерге куә боламыз дейді. Толығырақ Bloomberg сараптамасында. Күні кеше 4.3%-ға өсім көрсеткен WTI-дің фьючерсі бүгін тағы 1.5%-ға көтерілді. Қазір оның баррелі 45 доллардан асты. Brent 48 доллар 49 центке саудаланып жатыр. Сала сарапшыларының мұнай нарығына жасаған болжамы жағымды. Bank of America және Goldman Sachs экономистері індеттің беті қайтқан соң қуат көздеріне деген сұраныс жедел қалпына келетінін айтады. Қара алтын тұтынушы ең ірі мемлекет Қытай келесі жылы импорт көлемін көбейтпек. Инвесторлардың күмәні сейілді. Олар OPEC өндіріс көлемін 3 ай көлемінде азайтатынына сенімді. Сондықтан мұнайдың бағасы біртіндеп тұрақты түрде өсім көрсетеді. Нәтижесінде келесі жылдың жазында Brent маркалы өнімнің баррелі 60 долларға дейін жетпек. Американың мұнай институты шикізат қоры 3.8 миллион баррелге көбейгенін айтады. Бұл елде осы көрсеткіш 3 апта қатарынан өзгерген жоқ. Сондықтан ақштағы қара алтынды өңдейтін шағын өндіріс орындарының дені жұмысын уақытша тоқтатуға мәжбүр болды. Еуропада да шектеулер күшейгендіктен Францияның ең ірі Total компания мұнай өңдеу зауытын бірнеше айға жабатынын хабарлады. Қазір сұраныс өте аз, бұл жағдай өндірісті іске қосу үшін тиімсіз.